Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің мемлекеттік бақылау және аумақтық ұйымдастыру жұмысы бөлімінің мемлекеттік инспекторы Есет Байкен бастаған республикалық комиссия өкілдері Қазталов ауданында болып рухани жаңғыру бағдарламасы аясында іске асып жатқан жұмыстармен танысты. Комиссия өкілдері алдымен Сарғұдық ауылындағы медициналық пунктте болды. Аталған нысанды 2 жыл бұрын жергілікті кәсіпкер Нұрлыбай Жолдыбаев өз қаржысына салған болатын. Содан бері емдеу мекемесі тұрғындарды сапалы медициналық қызметпен қамтып отыр. Рухани жаңғыру бағдарламасы тұраққа шыққалы бері мониторинг жасап бастаған кезде ең бірінші медициналық проект осы Батыс Қазақстан Қазталовтан шықты. Сіздің проект. Сондықтан барлығымыздың аузымызда айтатын сіз. Өзімде шыны мен өзім үшін де қуаныш негізі. Елімде бір нәрсе істедім. Туған жеріме бір кірпіш болып қаланым. Көп нәрсе істемесем әйтеуір шамам жақын жеткенше. Жалпақтал ауылында әр жылғы мектеп түлектері туған жерге тарту жасауды дәстүрге айналдырған. Оң бастама рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолдау тауып, ізгі істермен өрілді. Қазірдің өзінде мұнда демеушілердің қаржысына көше шамдары қойылып, батырлар аллеясы мен спорт алаңшасы салынды. Орталық алаң жаңғыртылып, елден шыққан елеулі тұлғаға ескерткіш орнатылды. Қайырлы шаралардан хабардар болған комиссия мүшелері жергілікті өнерлі жастардың қолынан туған дүниелерді тамашалады. Алқалы кездесуге қатысып, рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша ауданда атқарылған жұмыстармен танысып болды. Өңірлерден біз ұсыныстар алу, қандай ары қарай қалай жүзеге асыруға болады, сол жөнінде бір мағлұмат жинау жөнінде біз жалпы осы 4 министрліктен және президент әкімшілігінен келген адамдармен осы Батыс Қазақстан облысында барлық аудандарды аралап жүрміз. Жалпы Қазталовка ауданын көріп жатырмыз, өте жақсы жоғарғы деңгейде жүзеге асырылып жатқан. Қаншама меценаттар өзінің қызметін осы рухани жаңғыруға бағдарламасына бағыттап жатқанын көріп жатырмыз. Өте қуаныштымыз. Демеушілік жасау, елге деген көмек көрсету жөніндегі ол сол бағытта қазір елдің қызығушылығы, халықтың қызығушылығы, соның ішінде кәсіпкерлердің қызығушылығы артып жатырмыз. Енді ойлаймын, бұл рухани жаңғыру бұлмен тоқтап қалмайды, бұл ары қарай да өзінің жалғасын табады деп ойлаймын. Қазталов ауданы былай айтқанда осы бірқатар аудандар аралап жатырмын, енді осы бір алдағы көш ілгеріге жатқан бір аудан деп өзім сондай бір ойға келдім. Содан соң арнайы комиссия Ақпатер ауылында болып, еңбек ардагері Кәрім Өтеғұловтың демеушілігімен тұрғызылған ана мен бала монументін көріп, Ақпатер тарихи өлкетану музейінің жұмысымен танысты. Тағылымды ісімен қария төл тарихты түгендеп, өскелең ұрпаққа тәлім тәрбие беріп отыр. Бұған қоса ауылда медициналық амбулаторияның іргетасы қаланып, құрылысы жүргізілуде. Бұл шаруаны жергілікті кәсіпкер Самат Хасанов қолға алып отыр. Рауан Дели, Ризат Тілеуғали, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы.